Армысыздар, бүгін біз май өнімдері туралы айтамыз. Басты шарт – өнім таза, табиғи, әрі еш қоспасыз болуы тиіс. Сіз бен біз тұтынып жүрген май өнімдерінің құрамы қандай? Онда адам денсаулығына зиян келтіретін, ісік ауруын тудыратын консерегендік заттар бар ма? Анықтап көрелік. Эфирде Байлам бағдарламаса. Бүгінгі бағдарламада дүкен сөрелеріндегі самсап тұрған сарымайлардың аты затына сай ма? Табиғи өнімдердің орамында қандай белгі болу керек? Ал күнбағыс майын қуырғанда пайдалы заттар қала ма? Ескі майға тап болмас үшін тауарды қалай таңдау керек? Адам ағзасында дәрумендердің толық сіңу үшін сары май қажет. Ол үшін адам майды тәулігіне 10-15 грамм мөлшерде тұтыну керектігін Күмсай әже жақсы біледі. Алайда дүкен сөрелеріндегі қаптап тұрған сары майларға жоламайды, өйткені онда түрлі қоспалар бар дейді. Есесіне ауылдың ағаш күбісінде дайындалған майын алдыртады. Қолдан жасалған тағамдарды қолдануға тырысамыз, өйткені ішінде балаларымыз бар, өсіп келе жатқан, оларға жаман әсер тимесін дейміз, отравление болмасын дейміз. Сондықтан тек қана сол қолдың ғана қолданамыз. Ел нарығында ұсынылатын сары майларға тоқталсақ, егер өнімнің қаптамасын мұқият оқып шықсаңыз, құрамы деген тұста тізбектеліп жазылған қоспалар тізімін байқауға болады. Мысалы, эмульгаторлар, консерванттар, қош иістендіргіштер сынды қоспалар. Ал ақиқатында нағыз сары майлар еш қоспасыз, құрамы таза табиғи қаймақтан болу керек. Назар аударыңыз. Мамандардың айтуынша, өнімнің майлылығы 82,5%-дан аспауы тиіс. Ал одан төмен болса, түрлі консерванттары бар май деген сөз. Сарымайдан өтініштер түседі, оның жаңағы майлығына қатысты көбінесе түседі. Сыртында қағазда жазылады 82 немесе 72,5 деп, ал тексерілген кезде одан майлығы төмен болады. Өтініш бойынша дүкеннен алынған сарымай болса, сол сарымай зертханалық зерттеуге алынып, ол зертханалық зерттеуден бізге хаттаманы беріп сәйкес еместігін сөгізде біз жаңағы оны кім тасымалдаушына шығамыз, тасымалдаушынан ары қарай өндірушіге шығамыз да өндірушіге сондай хабарлама береміз. Қоғамдық денсаулық сақтау департаменттегілер тек хабарлама берумен шектелмейміз, тауар таңбасын жіті тексереміз. Жауаптылардан өнімнің адам денсаулығына қауіпсіздігін растайтын құжаттарын сұраймыз. Ал тиісті рұқсат қағаздары болмаса, өнімнің нарыққа шығуына қатаң тыйым салынады дейді. Алайда қазіргі кезде әрбір өндірушілер өз стандарттарын бекітіп, тауарларын саудалауға көшкен. Сарымайдан біз мына бізге зертханаға келіп түсетін сынамалар, мысалы әртүрлі, әр майдың өзінің майлылығы, жаңағы ылғалдылығы бәрі өздерінің стандартқа сай болады. Әр организацияның өзінің стандарт организациясы бар, ГОСТ-тар бар. Соған сай болады. 82,5 болса 16% ылғалдылығы болады. Ал 72,5-тікі 25%-тен артық болмайды. Мысалына 70%-тікі где-то 28%-тен артық болмайды. Ал біздің кейіпкер Күмсай әжей әр жеке кәсіпкердің өз мемлекет аралық стандарттары барына қынжылады. Өйткені барлық май өнімдеріне қойылатын талап бір болу керек. Сонда ғана сауда нүктелерінде маргарин дәмі шығатын сарымайлар болмас еді дейді. Сарымайға келсек, сарымайды біз магазиннен алып та көрдік. Ода көптеген нәрселер қосылады екен. Ол бізге дәмі ұнамады, ол жерде көбіне маргарині көп. Сілеушінің масланың дәмі де шықпайды тіптен. Таңғы асқа нанға май жағып, шай ішпейтін жан жоқ шығар сірә. Айта кетейік, сары май құрамында В, ПП, А, Е, Д сынды дәрумендер бар. Бұл денсаулыққа пайдалы органикалық заттар тек майда ғана ериді. Есте болсын, бұл өнімнің энергетикалық құндылығы жоғары. Онда холестерин көп, сол себепті бір тәулік нормасына қажетті мөлшерден артық қолданбаған жөн. Енді сары майды қалай сақтау керектігіне тоқталсақ, ұмытпаңыз, дұрыс сақталған тауар ғана өз құндылығын жоғалтпайды. Сары май тез бұзылатын азық болғандықтан, оны тоңазытқышта жарық түспейтін ыдыста 10-12 Цельсия температурада сақтаңыз. Сол кезде ол қышқылданбайды. Масло сливочное. Сары май міндетті түрде арнайы орамен қатталу керек. Күн сәулесі өтпейтіндей етіп оралса, құбағып, сол кезде май өзінің пайдалы қасиеттерін сақтап қалады.
Қаперіңізде болсын, сары майды қоруға болмайды. Үйткені қорғанда майдың құрамы өзгереді. Қатерлі ісік ауруын тудырушы канцерогендік заттар түзіледі. Жалпы тілге тиек етілген азықтың сапасын анықтау үшін мынадай қарапайым тәжірибе жасауға болады. Екі стақан алыңыз. Біріншісіне бір қасық маргарин, екіншісіне табиғи сары май салыңыз. Оның үстіне қайнаған ыстық су құйып араластырыңыз. Нағыз сары май суда толық еріп, бір келкі сары түске боялады. Ал маргарин болса, судың бетіне қалқып шығады. У нас потребители, они не могут разобраться, масло или это продукт. Тұтынушылардың көпшілігі алдында тұрған өнімнің май немесе майға ұқсас өнім екенін толық ажырата алмайды. Себебі онда көбіне әртүрлі өсімдік майының қоспалары қосылады. Мысалы, пальма немесе кокос майы. Олардың тығыздығы құрамы әртүрлі. Бұл зәйтін күнбағыс майын сары маймен шатастырып алумен бірдей. Енді бізден бір лайфхак назар аударыңыз. Сары майды дүкеннен сатып алмай-ақ, үй жағдайында дайындауға болады. Ол үшін табиғи таза қаймақ алыңыз, сонан соң қаймақты тоңазытқышқа 2 күнге қойыңыз. Арада 2 күн өткеннен кейін өнімді миксерде араластырыңыз. Ондай құрылғы жоқ болса, шанышқы пайдаланыңыз. Нәтижесінде май мен су бөлініп шығады, суын төгіп тастайсыз да, ал майға дәм беру үшін кішкене тұз себесіз. Міне, бұдан асқан табиғи сары май таппайсыз. Май өнімдерінде холестерин мен лецитин сынды органикалық заттар бар. Холестерин адамның жүйке жүйесінің жақсы жұмыс істеуіне ықпал етсе, лецитин организмнің дамуына, оның уландырғыш заттарға қарсыласуын арттырады. Ал егер қан мөлшеріндегі холестерин 180-260 миллиграммнан асса, бауыр қызметінің бұзылуына, өтке тас байлануына әкеп соғады. Әрі атеросклероз ауруына шалдығады. Сол себепті май мөлшерін тәуліттік дозадан асырмаңыз. Әрі қарай көретіндеріңіз қандай өсімдік майын тұтыну керек, оны қалай таңдау керектігін сіз білесіз бе? Бір рет қуырылған майда қайта бауырсақ пісіруге бола ма? Біздің күнделікті тағам рационына кірген фри картобы денсаулыққа зиян ба? Оксана үйінде түрлі салаттар әзірлейді. Салаттарға майонезден гөрі зәйтін майын қосқанды ұнатады. Әдеттегде ол бір күні базардан құны арзан емес май сатып алады. Алайда өнім сөреде тұрып қалған ба, ескі болып шығады. Алғашқыда оны білмеген Оксана өзінің жеңіл тағамына қосып дәмін татып көргені сол еді, тамағы ашып асқазаны қыжылдап мазасы кеткен. Посмотрела срок годности, вроде бы все нормально. Қолдану мерзімін мұқият қарап шықтым. Бәрі дұрыс. Бірақ ақиқатында майдың күйік дәмі бар. Қолдануға жарамсыз. Бұзылып кеткен тауарды өткізу үшін базарға бардым. Алайда менеджер мені зәйтін майы туралы түсінігің жоқ екені көрініп тұр. Майдың иісі солай болады деп шығарып салды. Ақшамды қайтармады. Біздің кейіпкер базарларда саудаланатын өнімдерді ешкім тексермейтініне қынжылады. Тауар өндірушілері немесе өнімді жеткізушілер жауапқа тартылуы қажет мұндайда деген ойда. Құлақ салыңыз. Бізден бір кеңес. Егер шыны түбінде тұнба болса, майдың ашығандығын білдіреді. Ондай майға жоламаңыз. Әрі сөренің алдыңғы қатарында тұрған майды сатып алудан да аулақ болыңыз. Өйткені өнім құрамындағы пайдалы заттар жарық әсерінен жойылады, бұзылады. Күңгірт шыны бөтелкелеріне құйылған май түрлері сапалы болады. Ал сақталу мерзімі 4 айдан жоғары майларды сатып алмаған жөн. Себебі мұндай тауарларға түрлі консерванттар қосылады. Соның арқасында ұзақ уақыт бойы бұзылмай сақталады. Ескертейік, ол қоспалар адам ағзасына зиян. Сары майда өсімдік майының қоспалары бар болса, ол жақсы емес. Әрине, майды жеке алғанда ол да адам ағзасына пайдалы. Алайда бәрінің қосындысы пайдалы деп айталмайды ғалымдар. Егер үлкен әріппен сары май деп жазылып, ал арғы бетінде назарға ілінбейтінде етіп өсімдік майы қосылғандығы көрсетілсе, бұл өнім табиғи болып саналмайды. Сол себепті тауар орамына назар аударыңыз. Күнбағыс майы ол рафинатталған дейміз, ол ішінен жаңағы тазаланып, сондай майды қолдану керек. Күнбағыс майын бізде санитарлық талаптар бойынша ондай майларды 12 сағат қана қолдануға болады, бірақ 160 градустың ішінде бір порциясын ғана қолданады.
Енді тағам әзірлейтін май өнімі қалай алынатынын айтып кетейік. Өсімдік майының 90% күнбағыс дәнінен алынады. Бір жылдық мәдени өсімдік күнбағыстың отаны – Солтүстік Америка. Еуропалықтар бұл өсімдікті күнгілі деп атайды. Күнбағыстың биіктігі 2 метрге жуық, сабағы тік, ал жуандығы білектей. 2-3 метр тереңдікке тамыр жаяды. Гүл шоғыры бірнеше гүлді себет болады. Онда 7000-ға тарта дән болады. Әрбір себетінің диаметрі 10-60 сантиметрге дейін жетеді. Себеті күн көзі бойымен айналып отырады. Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионын астам тұрғынын, өндірістік кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелерін, шаруашылық қожалықтарын электр қуатымен қамтамасыз етіп отырған республика өңіріндегі ең ірі энергетикалық жүйе. Қазіргі уақытта компания балансында 220-110-10 киловаттық жалпы ұзындығы 29 мыңнан астам шақырымды құрайтын электр желілері бар. Соңғы 7 жылда жалпы қуаттың өсімділігі 3000 мегаваттан асты. Алматы қаласын айналдыра 200 киловаттық электр жеткізу желілерін жүргізу инновациялық жобасы. Күнбағыс дәнінен май сығып алуға болатынын 1830 жылы Воронеж губерниясының Алексеевка слободасынан шыққан басыбайлы шаруа Бакарев табады. Ал қазіргі кезде күнбағыс біздің елде кең таралған майлы дақыл. Тіпті Қазақстан бүгінде Мексикадан келген күн гүлінің екінші отанына айналған. Жалпы өсімдік майы адамға күнделікті қажет. Өйткені оның құрамында қанықпаған майлы қышқылдар, майда ерігіш, А, В, Е және Ф дәрумендер мен минералдар бар. Мысалы, соның ішінде Е дәрумені қауіпті Альцгеймер ауруының алдын алып, қант диабетіне қарсы тұруға қауқарлы. Алайда күнбағыс майын дұрыс сақтамағаннан және талапқа сай қолданбағаннан адам ағзасына зиян келтіретін тұсы да бар. Ерекше тәртіп бойынша тексерілген жағдайда қоғамдық тамақтану мекемелерінен жоспар бойынша зертханалық зерттеуге алынады ондай майлар. Зертханалық зерттеуге алынған жағдайда, сәйкес келмеген жағдайда әкімшілік істер қолданады. Ол жаңағы шара қолданамыз. Ол айыппұл салынады, содан кейін ұйғарым беріледі. Сол ұйғарымды өзінің орындау мерзімі жазылады. Орындау мерзімде біздің жеке кәсіпкерлеріміз орындамаған жағдайда материалдары сотқа кетеді. Айыппұл сомасы жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш, ал орта бизнес өкілдеріне 20 айлық есептік көрсеткіш көлеміне тең. Енді өсімдік майын бір рет қорғаннан кейін қайта қолдануға бола ма? Мамандардан сұрап көрелік. Майларды 12 сағат қана қолдануға болады. Сондай кезде жаңағы ыдыстарын дұрыстап қайтадан тазалап жуып, ыдыстарды білесіздер, қорылған кезде ішіне май жиналып қалады. Сол майларын жаңағы дұрыстап жуып, тазалап, содан кейін қайтадан жуу керек. Мамандардың сөзіне сенсек, 12 сағат бойы майда түрлі тағамдар әзірлеуге болады. Алайда әрбір 6 сағат сайын майдың түсін, оның күйіп кетпеуін тексеріп қадағалап отыру керек екен. Егер өсімдік майының иісі өзгерсе, оны қайта қолдануға болмайды. 6 сағаттың ішінде, майдың ішінде иістері, немесе түрі, түні, жаңағы тұнықтығы өзгермесе, онда ол майды қайтадан 6 сағатта қолдануға болады. Қанша порция салса да, бір порция майдың жаңағы құяды ғой, соны 6 сағаттың ішінде олар өздері тексеру керек. Ең бастысы, май тұнық болса, игі ыдыс түбінде ешқандай қоймалжың заттар болмауы шарт. Егер күнбағыс майы тұнық болмаса, ыдыстарды жуып шайып ауыстыру кәсіпкер міндеті. Осы талап сақталмай тағамдар 12 сағаттан артық қорыла берсе, адам қатерлі ісік ауруына шалдығуы мүмкін. Мейрамханаларда дайындау барысында бір қорылған майға бірнеше рет қору барысында майдың канцерогендік қасиеті пайда болады. Сол себепті осы майға дайындалған фри картошкасы да өзі канцерогендік қасиетке ие болуы мүмкін. Адам денсаулығына зиян ондай май. Біріншіден ол майдың құндылығы кетеді, ол жаңағы құндылығы жоқ май болып саналады. Және де оның ішінде канцерогенді енді жаңағы улы заттар болуы мүмкін. Сондықтан оларды жаңағы жеген көп оны қолдануға болмайды. Содан кейін жаңағы біз әкімшілік іс қозғайтымызда сол жағдайдан ол нормативке сәйкес болмаған жағдайда іс-шаралар қолданады. Заң нормаларын орындамаған кәсіпкерлер
дәрігерлер жауапкершіліктен құтыла алмайды. Өйткені ұлттық сараптама орталығының мамандары май сынамасына зертханалық жұмыстар жүргізіп, ондағы түзілген канцерогендік заттарды тайға таңба басқандай көрсетіп анықтап береді. Сұйық майдан біз мысалы асқын тотық санын анықтаймыз, қышқылдығын анықтаймыз, ылғалдылығын, түстің светін істейді, түстігін анықтаймыз. Құрамындағы жирный кислотный состав, соны да анықтаймыз. Ірі мегаполисте тез әзірленетін тағам орталықтары фастфудтар көп. Ондағы тамақтарды тұтынудың өзі зиян екенін көпшілік білсе де, бас тартпайтыны өкінішті. Айта кетейік, бүгінде жасөспірімдер арасында фастфуд өнімдерін пайдалану 13%-ға тең. Жалпы фастфуд өнімдеріне кіретін гамбургерлер, чизбургерлер, фри картошкасы, пиццалар, пирогтар, шаурма, донер, сол сияқты тағамдар кіреді. Бұлардың енді ең басты минусы, бұларды ұзақ сақтау мақсатында көптеген консервіленген заттар қолданылады. Бұл тағамдардың барлығының калориясы өте жоғары, жиі пайдалану барысында адамда семіздік пайда болады, семіздіктің салдарын өздеріңіз білесіздер, түрлі ауруларға соқтыруы мүмкін. Және де бұл тағамдардың құрамында тұз көп болады, қант көп болады. Минералдар, витаминдер жеткіліксіз мөлшерде болады. Мамандар тез тағам дайындау орталықтарының өнімдері денсаулыққа зиян екені шырылдап қанша айтса да, халықтың мұндай дәмханаларда тамақтануына тосқауыл бола алмай отыр. Логикалық тұрғыда қарасан кәдімгі бутерброд котлет. Оның несі зиян деп қарайтындардың қатары көп бүгінде. Ендеше дәрігер онколог хирургтың мұндай тағамдар адам денсаулығына қаншалықты кері әсер ететінін айтып берсін. Ұзақ сақтау барысында өзінің былай тағам ретінде құндылығын жоғалтады. Кейіннен уақыт өте келе, мысалға ұзақ қолданған уақытта адам организмінде зиянды заттар жиналып, гендік деңгейде адам организміне зиян келтіруі мүмкін. Бұдан бөлек қауіпті тағамдардың қатарына фри картобы да кіреді екен. Жалпы фри картошкасының жасау барысында ерекше бір сорттары болады картошканың, соны қолданып пайдалану керек. Бірақ өкінішке қарай ол сортты табу қиын, сондықтан ұнтақ түрінде тасымалданады. Сол ұнтақтан фри картошка жасалып, мейрамханаларда таратылады. Сол ұнтақты ұзақ мерзім бойы сақтау үшін тыйым салынған консерванттар қосылады. Барлық гәп осы қоспаларда. Сол себепті де дәрігерлер бұл тағамдарды мүлдем рационнан алып тастауға шақырады. Ең алғашында енді жаңағы фастфуд өнімдерін пайдалану барысында асқазанда, бірінші асқазан ішек жолдарының дисфункциясы пайда болады. Кейін өте келе гастриттер пайда болады, ойық жаралар пайда болуы мүмкін. Ойық жараларды дер кезінде емдемеген кезде күндердің күнінде қатерлі ісікке алып келуі мүмкін. Ал егер фри картобынан дәм татқыңыз келсе, үй жағдайында әзірлесеңіз болады. Өйткені табиғи еш қоспасыз өскен картоп ағзаға қауіп қатер төндірмейді. Картошканың өзінің зияны жоқ. Бірақ енді тек қана бір түрлі тамақтану барысында енді картошканың құрамында минералдар аз, витаминдердің бұл группалары кездеседі. Олай басқа топ дәрумендер кездеспейді. Және құрамында крахмал бар. Крахмал ыдыраған кезде глюкозаға айналады. Сондықтан энергетикалық құндылығы өте жоғары. Яғни семіздікке алып келеді. Ескертетін жайт, қуыратын майыңыз ескі болса, онда пісірілген фриде барлық пайдалы қасиеттерінен айырылады. Осылайша майда түзілген Е категориялы канцерогендік заттарға айналады. Бұл өте қауіпті. Осы ретте үй жағдайында бір қуырылған майға келесі күні қайта бауырсақ дайындауға бола ма? Соны анықтап көрелік. Той нелерде ол майды әрине төгу керек. Ал үйдегі бір-екі пісіргенге ондай май қатты өзгермейді. Оның келесі пісіруге қалдық қойса бола ма? Болады. Оның ішінде жаңа өзінің түріне қарау керек. Май қарайып кетпеу керек, күйіп кетпеу керек. Күйіп кеткен жағдайда немесе түбі тұнық болмаған жағдайда төгіп тастау керек. Үй жағдайында пісірген орын алса, жаңағы бауырсақтарды ол кезде көп пісірілмегеніне байланысты ол майды екінші рет қолдануға болады. Бірақ оның өзінде де қарау керек, майдың түрі өзгермеу керек, май тұнық болу керек. Алып шаһардағы қоғамдық тамақтану орталықтарында қолданылатын майдың түрін, түсін, сапасын кім тексереді? Ондағы тағамдар қандай өсімдік майында әзірленеді? Біз енді қоғамдық тамақтану мекемелері 50 адам орнынан
көп кезде біз бір жылына бір рет тексереміз. А одан кіші орын болса, олар тексерілмейді. Оларға жаңағы арыз-шағым түседі ғой біздерде. Кебірде болады жаңағы. Біз алдық осындай аспаздық өнімдерді дейді ғой осы көзде. Жаңағы мекеменің аты жазылған жағдайда жоспардан тыс тексеруге шығып, жаңағы фактілері жазылған түгел табылып, сөгізді айыппұл нелер салынады. Шаралар қолданылады. Жалпы мейрамханалар, дәмхана, асханалар мамандардың жіті назарында қаламыздың 8 ауданында жүйелі түрде рейд шаралары жүргізіліп отырады. Тіпті мамандар жаңашылған тамақтану орталықтарының ішіне кірмей-ақ сырттан бақылап тіркеуге алады. Олар өздері келіп, аудандық басқармаға келіп, өтініш жазып кету керек. Біз осындай мекемеміз ашылдық, біз жұмыс істейміз деп тіркеуге алынады. Өсімдік майын қалай таңдау керек туралы бізден тағы бір кеңес. Күнбағыс майын сатып алған кезде оның сыртындағы ең бірінші таңбауына қарау керек, шығарылған жері жазылу керек, оның жаңа құндылығы жазылу керек, қай күні шығарылған сақтау мерзімі жазылу керек. Ал кейбір сары жаңағы майлар бар, олардың сыртында не таңбасы жоқ, ондай майларды алмау керек. Түрі де өзінің майдың түріне сәйкес келу керек. Оның ішінде жаңағы тұнық болу керек, май ішіндегі жаңағы лас заттар болмау керек, соған қарау керек және де оның сыртына, қорабына түгел қарау керек. Күнбағыс майын сатып аларда нендей нәрсеге назар аударасыз? Өнім жазбасындағы 5 деген белгі нені білдіреді? Көпшілігі оны күнбағыс майының мөлшері деп біледі. Расымен де солай ма? Сіз дүкеннен не базардан сатып алып жүрген 5 литрлік өсімдік майы жазбада көрсетілген ақпарға сай келе ме? Егер мән беріп анықтап қарасаңыз, 5 емес, 4 литр 700 грамм деп жазылған. Осы ретте тұтынушылар құқығын қорғау қоғамдық бірлестігіне күнбағыс майының мөлшері тауар маркасындағы нормадан кем деп шағымданатындардың қатары көбейіпті. Выехав на рынки Алматы, мы приобрели подсолнечное масло. Біз Алматының базарларына барып, өсімдік майын алдық. Бастапқыда марка тауарындағы 5 белгісін 5 литр деп ойлап қалдық. Сөйтсек ол май мөлшерін білдірмейді екен. Ал стандартта көрсетілген литрін ерінбей өлшегенде 200 грамм май кем құйылған. Одан бөлек тағы да заң бұзушылықтарды анықтадық. Соның бірі этикеткада қазақ тілінде ақпар жазылмағандығын айтуға болады. Айта кетейік, 5 деген белгі заң бұзушылық емес, бірақ тұтынушыларды шатастыратын жазба екені анық дейді қоғамдық бірлестіктің аға заңгері. Мамандар сараптамадан өткізген бірнеше күнбағыс майының қорытындысын алғаннан кейін базар әкімшілігіне хат жолдаған. Онда бұзылған талаптарды орнына келтірмейінше сатылымды тоқтатуды талап еткен. Также были обращения в госструктуры, но результата, как я... Жалпы базардағы өнімдердің тауар маркасының қаншалықты талапқа сай екендігін қадағалап жатқан орган жоқ. Анықталған заң бұзушылықтарға қатысты арнайы мемлекеттік құрылымдарға хабарластық. Алайда жауаптылар бір-біріне сілтеп, мәселе сол күйі ашық қалып отыр. Сол себепті тұтынушылар белгілі бір өнімді сатып аларда орамдағы ақпарды жақсылап оқып шыққан абзал. Бүгін біз май өнімдерін қалай таңдау керектігін, оның адам ағзасына пайдасы мен зиян тұстарын айттық, тіпті түрлі ақпар мен дәйектер келтірдік. Таразылау бізден, байлам сізден болсын. Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионнан астам тұрғынын, өндірістік кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелерін, шаруашылық қожалықтарын электр қуатымен қамтамасыз етіп отырған республика өңіріндегі ең ірі энергетикалық жүйе. Қазіргі уақытта компания балансында 220-110 киловаттық жалпы ұзындығы 29 мыңнан астам шақырымды құрайтын электр желілері бар. Соңғы 7 жылда жалпы қуаттың өсімділігі 3000 мегаватттан асты. Алматы қаласын айналдыра 200 киловаттық электр жеткізу желілерін жүргізу инновациялық жобасы іске асырылды.